Армысыздардың дарман, бүгін әр түрлі тақырыпта би шешендеріміздің айтқан сөздерін тыңдап көрелік. Шаш туралы әңгіме. Әз Жәнібек бір жақтан келе жатып бір адамға кездеседі. Ол кісінің шашы қара, сақалы ақ екен. Қасында бірге келе жатқандардан бұлай болуының себебін тауып айтыңдаршы, деп сұрапты. Олар тауып айта алмайды. Сонда Жәнібек, ал шешенім, кезек саған келді. Сен айтшы. Шашының қара, сақалының ағы қалай? Дегенде, бөгелместен жиренше. Түзде кебінген, үйде күйінген, аты шабан, қатыны жаман бір байғыш шығар, депті. Бір жолы хан билеріне, дүниеде не өлмейді, деп сұрақ қойғанда, алпыс би бір ауыздан былай деген екен. Ағын су өлмейді, асқар тау өлмейді, аспанда ай мен күн өлмейді, әлемде қара жер өлмейді. Сонда жиренше шешен бәріне қарсы шығыпты. Ағын судың өлткені алтай қыста атқаны, асқар таудың өлгені басында бұл жатқаны, ай мен күннің өлгені еңкейіп барып батқаны, қара жердің өлгені қарасында қалғаны, өлмейтін сол, ғалымдардың жасқаны, деген екен. Қарашаш өліп, жиренше қартайып, ақылсыз әйел, парықсыз бала сыйламай, жиреншеге бұзау бақтырып, тезек тергізіп қояды. Көріскелі келген әз Жәнібек хан, жиреншеге далада кездесіп, «Уа шешенім, тезек теріп жүргенің қалай?» дейді. Сонда жиренше, қатын шайпау, ұл тентек, екеуледі, ей ханым, кәрлік келді, малтайды, төртеуледі, ей ханым. Арқадағы қу тезек, әркінге келер бір кезек, басынан бақыт тайғанын көрмейсің бе, ей ханым, депті. Ей ханым, бірімізге біріміз аз күн қонақ, ойласаң, мына дүние тіпті шолақ. Тірлікте, аз өмірде сыйласып өт, бүгін бар, ертең жоқ өмір солақ. Жастықты аңдып кәрілік жүр, денсаулықты аңдып ауру жүр. Тірлікті аңдып ажал тұр, құлшылыққа мойынсынбай, жонын беріп надан тұр. Өлшеулі өмір ол жетсе, өкінішті заман тұр. Құдайдың берген борышын мойнындағы өтей алмай, меңіреу сияқты адам тұр. Аққу құсқа оқ тисе, қанатын суға тигізбес. Айтулы ерге оқ тисе, қиналғанын білдірмес. Ноқталы басқа бір өлім, ақыры бір күн келмей ме? Ажалдың соққан дауылы, өмірдің шамы сөнбей ме? Неше жыл сақтап жүрсең де, сұрай келсе иесі, аманатын бермей ме? Хақтан әмір болған соң, пендесі оған көнбей ме? Сыры бойындағы төрт төбе қыпшақтан шыққан Қорлыбай бидің баласы, Балаби Досбол атанған. Балаби бір кісі, Досбол бір кісі. Осы Досбол датқа қартайып, өлер шағына жетіп, өлейін деп жатыр деген соң, ақ меш туанына қараған болыс билер, бір съезге бара жатқандар, көңілін сұрай кетейік деп түсе қалыпты. Қалжырап жатыр ғой, не айтар екен деп. Датқа еке, бұрынғының арты ердің, бүгінгінің қарты едің. Әлде қалай боласыз? Артыңда қалатұғын жандарға не айтып кетесің? Ілгерге өткендерге не айтып барасың депті. Сонда дос бол. Сендерге не айтайын? Заман сендердікі, жұрт сендердікі. Өз ақылдарың өзіңе жетеді. Ілгерге өткендерге айтып баратын сөзім мынау. Бақ деген сендер тірі күнде сұңқар еді. Елде кімнің басы биік болса, соған қонушы еді. Сол бақ қартая-қартая қара шыбын болды. Қайда сасық болса, соған қонды. Соқырдың көзіне қонды. Пұшықтың мұрнына қонды. Таздың басына қонды деп барамын ғой депті.
мұны айтқандығы болыс билердің ішінде Байсын деген соқыр болыс, Нұрмаш деген пұшық болыс, Саудағұл деген таз болыс бар екен. Тұра-тұра жөнеліпті. Өлейін деп жатқанда жалғыз баласы Әбет Мырза, әке, қалай боларсың дегенде, уай баламай, мен қалай болатығымды қайдан білейін, мұнан бұрын өліп көріппін бе деген екен. Сонда Әбет Мырза жылаған екен. Біз енді кімді әке қыламыз деп. Жылама балам, жылама. Жақсы болсаң өзің жұртқа әке боларсың. Жаман болсаң әкесіз боламын деймісің. Кім көрінген әкең болар деген екен. Асың барда ер таны, беріп жүріп. Атың барда жер таны, желіп жүріп. Бұл дүниенің өтерін білген сырбаз. Малын бер де сұлуды, ал көріп жүріп. Деген сол Торайғырдың өлеңі екен. Алты атаның ұлы Әжібайдан шыққан абыз, Шумақтың абызы 125 жасында Кири, қанжығалы мен Айдабол, Қаржастың Ереймен тауының бітіміне келген. Баласының аты Жаманбай екен. Сол баласын біреу Жаман екен, сіздей кісіден туып қалай жаман болған деушіге айтқан сөзі. Бір нәрсенің екі басы жібек болса, ортасынан жүн шықпайды. Жақсы кісінен үстінен қояйдаса үн шықпайды. Бақты адамның маңайы мұз үстінен от шанар. Жақсы туған баланың атасы жүн болса да төрде отырып сый табар. Есік алды нар қамыс, білте қойса өрт жанар. Атаның жаман туған баласын түйесінен ит қабар. Маңдайымдағы шырағым көзімді қайтып тесейін, оң қолындағы саусағым қолымды қалай кесейін деген екен.